Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, мына Қытай қазақтарына арналған қорған біраз ақша жиналды. Бүгін 13 наурыз 2019 жыл. Соңғы ақша түскен 1000 теңге. Бүкілі 214 мың болды ақша. Енді бұның бәрі енді Тәңір қалауы деп біз аштық қой, мына қазір қарап отырсаң бір Қытай қазақтарына жалпы мына бір жылқы, бір ірі қара осындай сосын қой сойылып құрбандықпенен біз ниетімізді Алланың алдында көрсетуіміз керек еді. Бұл жерде айтқан сендердің құрбандықтарың Аллаға үлгермейді деген. Сендердің сол ниеттерің, сол дұғаларың ғана жетеді деген. Сол дұғаларыңды жеткізуші онда айналып келгенде екі ортадағы біз дейді әулие әмбиелер Алланың достары ғой. Бұлған бізге хабар келгеннен кейін осындай біз арнаулы осы Тәңір қалауы деп аруақтардың өзі осылай қойды, Тәңірдің қалауы деп қойыңдар деп ат қойып, бұл ешқандай бір емес, қазақта мұны асар дейді бұрын. Мұны жаңбыр тілеп әртүрлі бәле жылдан мүмкін мынау жаулардан қорғану үшін де осындай кезінде амалдарын жасаған. Енді бірақ қазір сол енді қазір 214 мың жиналып отыр, ол 214 мың ол әлі бір ырғалаға жетпейді. Ол ырғара шалғаннан кейін оның басқа да өзінің нелері болады, шығындары болады. Ол қай жерге сал дейді, қай сал дейді, көрдің бе? Осыған біз айналып келгенде негізгі мына Қытай қазақтарының әрқайсы бір 50 теңгеден осы жерде салғанның өзі де жетеді да. Бірақ ол 100 теңгеден де салатқандар бар. Иә, салсың ғой, соның өзі ниеті керек та, ырым ғой. Бірақ бұл жерде қазір бұны көбінесе салып атқандардың бәрі осы мына өзіміздің мына топқа жинаған, ата жолын түсініп, соныменен жүруге тырысып атқан, яғни қазақтың бірлігін, болашағын ойлап атқандар да. Бұлар енді бұның ақиқатына сенеді, осындай жағдай болатынына сенеді. Қалғандары мына Серікжаннана, Біләліне де бардық, адам жібердік арнаулы. Естімесін де, ол енді шынды айтып мені аңдып отыр, әр сөзімді ұғып отыр, мен ешқандай басқа амал жасалмаймын, мен амалым бәрі олай деп. Айналайын, қандай жағдай болсын, сен өз атаңа Құран оқытқаннан, қатым шығартқаннан, оны қандай бір қылмыс бар, қылмыс жоқ қой ешқандай деген соны айтқызуға. Сондықтан әр бұл деген бір ешқандай біз үкіметтің саясатына араласып жатқан жоқпыз. Біз Қытайға қарсы бір басқа жерге бір ақпарат таратып жатқан жоқпыз. Біз өзіміздің керекті атамызға құрбан Құран салып дұға жасау Құдайға. Бұл ешқандай бір ешкімге бір ешқандай зиян келтірмейтін де бір сондай нәрсе ғой. Бірақ осыны орындата алмаймыз да. Осыдан кейін қазір кешеуілдеп тұр. Бірақ онымен де ертең бәрібір болған біз қанша дегенімізбен осы түркінің отаны, астаны, барлық ошағы түркінің негізгі мына кеме тоқтаған қазығұрттан басталады ғой. Біз сол жердің өзіміздің жергілікті тұрғындарымыз, яғни мираскеріміз, аманатты орындаушымыз. Соған байланысты қазір бізде сол негізгі нәсілдің, баяғы номадтық нәсілдің тектері сақталған, әйтеуір 10 мыңдай бар деді қазақ. Соның енді 10 мыңның көбі осы қазақ жерінде қалды, осы өзіміздің. Мына ораспен араласқан мен де сол қазір енді өнім бере бастады, жұрттың ниеті бұрыла бастады. Қанша дегенмен түс көрсе де әйтеуір соны садақамен бекітіп амалдарын орындай бастады. Енді Алла тағала бізге сол хабар, жақсылық хабарлар келе бастады қазір. Ол жақсылық хабарлар не? Ол жақсылық хабарлар қазір елбасымыз енді қанша қалайда қазақты осы бір жақсылыққа жеткізем, енді әркімнің өзінің көрген бір өмірден алған тәжірибесі болады ғой. Біздің елбасымыз болған ешқандай оған ренжуге болмайды. Өмірден алған тәрбиесі орыс мемлекетінің тәрбиесінде өсті. Біздің алғанымыз дүниеден басқа ештеңе білмеді да. Енді ондай дүние болған жоқ, қазір дүниеге жеттік. Дүниеге жеттік, соған жеттік. Енді көргенді шетелде аралап ата жан жақты көріп жатқанда енді қызығады ғой, Қазақстан осында, қазақ халқы осындай болса дейді. Сондайда енді ол әр адам өзі көргенменен қанағат. Бірақ енді бұдан шығу үшін, бұдан кәдімгі басқа өмірге өту үшін ол әркімге бермеген Алла тағала өзі қалаған құлдары болады да таңдайды. Біреуге осындай азап береді, біреуге қиындық береді, біреуге осындай бір сынақ береді. Қалайда өзінің сендерді тектерін тану үшін жараттым деген. Мінекей қазақ өзінің тегін тану керек. Мінекей ол тегіміз кім енді? Ол тегіміз біздің бір номадтық нәсіл.
Сол тегіміз не болды? Ол біздің мынау соның өзінің арнаулы кітабы бар, соның өмірдің қалыптастырған әулие әмбиелеріміз өткен жолдары бар. Соған түсу керек. Сол жолмен ғана біз қазақ халқын енді қайтадан жаңадан бір рухани жаңғыруға өмірге алып келеміз. Бірақ оны халық қалап атқан жоқ. Жалпы халық қазір бұны қалап атқан жоқ. Осына көрініп тұр ғой. Бүкіл бәрі тіл жүзінде, сөз жүзінде бұған адам жазып атыр, ойпырмай, қиналып атыр, қаншама адам жатыр, Қытай енді біз жаулап алатын болды деп атыр да. Бұл ақпараттық соғыс қой. Шында қазір біз үлкен соғыста жүрміз. Ақпараттық соғыс қазір майдан болып атыр. Сонан біздің жандарымыз қырылып атыр бір рухани тұрғыда. Біз көзін көрінбейді. Біз тірі өліксеміз де сүйретіп жүрміз, бірақ біздің жанымызды қалай кім алып кетіп жатыр, қалай жағдайда осы өліп жатыр, қырылып жатыр, оған біз шаруамыз жоқ. Осындай жағдай енді осындай жағдайда қазір мына әбілістің міндетті түрде өзінің қауымын, өзінің қатарын санын арттыру, ол енді әбілістің жұмысы ғой. Қазір енді әбіліс не дейді? Әбіліс қазір философ. Мінекей. Әбіліс қазір ел басқарып отыр. Әбіліс қазір мына отырған жазушы ақын мінекей әбіліс бәрі ғой, яғни кісілік қой. Қазір өзінің сөзін, өзінің сөз жүзінде, тіл жүзінде кісі емес адам жоқ. Көшеде жүр. Әбіліс деген жастар қазір. Толып жүрген көше. Оның бәрі енді әбіліс, енді ол жастар. Жалғыз жастар емес ау деймін. Ол жастардың ол шайтан жамағаты болғанда, негізі әбіліс білімді өзі ықпал беретін белгілі бір ақпараттық сондай кәдімгі мынау әулиеліктің қарама қарсы да айтқан сөзі орындалатын сондай орындарды әбілістің өз ұрпағы болып саналады да. Ал қалған қазіргі біз неше түрлі сөз айтып жұртқа еліктеп осы олардың бәрі шайтанның жамағаты дейді да. Олар төменгі дәреже, шайтандық дәреже, яғни пейірлікпен байланысты. Оларда көбінесе мына әйелдік қуаттар. Ал енді мына жынменен байланысты байланбаған бұл өте қауіпті. Осындай жағдай енді қазір мына орыс халқы қазақ халқын әлдеқайда озып кетті бізден. Біз қанша біз орыс бірге білімге теңестік қой кеше кеңес күні, бірақ қазіргі жағдайда рухани білімде бізден ана біздің сопылық тарихаттан әлдеқайда олар он есе жоғары шығып кетті. Бұл не қазіргі олардың егерде тыңдаған былай зерттеп жатқандарын көрсем, біздің қазіргі ана ықтипат, кәпірат, тәуелсіз мынау инсан саны деген осылардың бәрі сызықтық бейнесіменен дәлелденіп, оның ана протон, нейтрон адамға осылардың бәрі бүкіл мына ақпараттың барлығын қазір солардың бәрін кәдімгі талдап жатыр да. Бірақ соны олар адамға қалай, адамдық тұрғыда қалай меңгеру керек дегенді оларда не жоқ. Көрдің ба, алла тағаланы ажыратып тастаған. Егер де оны білетін болса, баяғыда ислам ол христиан әлеміне көшіп алар еді да. Біз қалар едім осыны. Сондықтан алла тағала көрдің бе, бір жаққа мынаны беріп қойған, екінші жерге жердің бетіне несімен тең шығарып қойған. Осындай жағдайда Қытай халқы қазір мынау аяқ киімнен де алып жатқан киімнен де неше түрлі чиптер табылып жатыр ғой. Бұл қайдан пайда болды? Бірақ оны біздің ел билік бәрі ойлап жатқан жоқ. Адам төмендеген сайын, жануарлық деңгейге түскен сайын біз болашақта жануарларды осындай аппарат арқылы басқарыламыз. Біз жануарларды кәдімгі осындай жалды кеше мынау қай жерде бір осы араб елдерінде Сирияда ма бір жерде болды, соны пайдаланды. Адамдарға мынау аппарат несі кезінде бізде әскерде болған кезде бізде де болған қорқыныш жіберетін сондай аппарат бар. Ана сол аппарат қосында адамдар үрей береді, адамдар өзіне үрейленіп не істегенін білмейді, тастап кетеді да істеп. Мінекей осындай мәңгүттенетін. Енді осыны Қытай тәжірибеден өткізіп жатыр. Мінекей бұның бәрі не дейін? Бірақ осының бәрі қарасаң зерттеп болған ғой. Бұл бар. Оны мына христиан әлемдерінде Америкада бәрі де бұны жетік меңгеріп жатыр. Тарционный дейді да оны. Тарционный, ол тарционный осындай не қуат дейді адамды көрді. Сол тарционный қуат арқылы дейді. Кез келген ақпаратты дейді. Кез келген бір канал уақыттың бір өте төмен бөлшегінде жеткізуге болады дейді да. Қазір біз а дегеніңді Америкадан естіп отырады да. Мінекей сондай жылдамдық сондай. Бірақ дейді оны тарсен, оны біз ешқандай нәрсені өлшей алмаймыз дейді. Оған құрал жоқ дейді өлшейтін. Ол өлшеуге көнбейді не болады. Бірақ соны енді дейді болашақта дейді біз осыны басқаруға келе жатырмыз дейді. Әлемдік тұрғыда біз осы басқарсақ сол кезде дейді біз адамдарды басқара аламыз дейді. Миына әсер береміз, жүрегіне әсер береміз, кез келген мүшесіне, ағзасына, сана сезіне әсер береміз де сол арқылы біз бүкіл бұл не әбілістің осы негізгі жобасы мінекей. Қазақ халқы қазір 30 ел дегеніміздің өзі
біз халықты мәңгүттендіріп, осындай құралғар арқылы, міне, қазған кәл цифрлық деген гендік қой, міне, осындай сандық дәрежеде, мысалы, сол жерде отырып, ел басшымыз әне жерде отырып тапсырма береді, ал адамдарға мынандай ой салыңдар дейді, мінекей, адамдарыңға сол ойдың бәрін аппараттарды қосып салған кезде, біздің қалтамызда паспортымыз жүр, чип жүр, бәрі, біз сол заматта соны орындай бастаймыз. Міне, біз осыған келе жатырмыз, бұның бәрі бір әшін ертегі нәрсе емес. Бірақ осыған қарсы, осындай білімнің сондай шегіне дейін жетіп дамитын уақытында, қазір осындай мінекей құрылар, әскери құралдар бар осындай адамдарға әсер беретін, қорқыныш салатын, адамдардың ойларын бұзатын сондай уақыттарда Алла Тағала мінекей өзінің адамдық құндылықты артылады. Яғни сондай мына ақпараттарды басқара алатын, соған қарсы құнтыра алатын нәсілдер. Ол қандай? Ол намат қазақ халқы мінекей. Қазір қазақ халқында қазір осы қарапайым шапанменен жүріп, киімді қабат-қабат киіп, осы бүкіл біздің өзің ата дәстүріміздің салттарын ұстайтын болсаң, тазақтан жетін болсаң, сенің Қытайдан берген ана ақпараттарың ешқайсы әсер алмайды да. Саған сен Құдайдан басқадан қорықпайсың. Міне, құдайлық деген. Құдайшылдық болды деген. Сен ештеңеден қорықпайсың, саған өткені, сенің жүрегің анандай қорқыныштарды, дүниелік қорқыныштарды қабылдамайды. Міне, қазір қазақ халқының білімді қауым, біздің қорықпайтын нәрсеміз жоқ та. Сәл нәрсені қосыңдар не? Осы қорқыныштарды көбейту арқылы адамдарды басқару оңай. Мінекей. Біз соған жеттік мінекей. Сондықтан енді қазір мінекей дүниені арттырып жатырмыз, мына жәрдемақы алып жатқан, бұлардың бәрі енді ешқашан да өзінің мәнісін бермейді болды. Өткен неге? Қазақ халқының тағдыры оған сәйкес келмейді. Қанша біз мына байлықты арттырамыз, біз 30 елдей боламыз, неғылмыз, біз бұнан ешқашан да бізде берекет бәрекетті. Енді осыған байланысты қазір біз қандай жағдайдан біз осы халқымыз кете берсек, біз Қытай елінен жұтыламыз. Қытай елі біз бәрі басқарады. Бәрі жұтып алады. Жұтып алады бұл. Өйткені ол нәрсені жұтып алады. Осындай біз төмендей берсек, осымен кете берсек жұтылады. Бірақ енді біздің ар жақта тұрған, енді Алла мен екі ортада тұрған Мұхаммед пайғамбардан бастап әуелі әмбиелер, аталарымыз тұр ғой. Қазір осындай үлкен ақпарат майдан соғысып жатыр. Біз бұны қазір көрмегенмен де, ол ана осы ауа райының құбылысы, неше түрлі дауыл болып жатқан, осылардың бәрі тасымдық соғыс. Ертең осы қазір мысалы Еуропада қарасаң, Францияда мәшелердің үстіне ана үйлердің шатырларын жұлып алып құлап осындай жағдай болып жатыр ғой. Ертең сол дауыл еш жерге соқпайды, Москваны да барлық жолда қалалардың бәрін айналып өтеді де Астанаға келеді. Ал Астана көрініп тұрған жоқ па? Неге? Неге жолдың бәрін қиратып кетпейді? Ол жолдағы бүкіл қаланың бәрі қирап қалу керек еді ғой. Бірақ өйтпейді, соның бәрін аттап өтеді де Астанаға келіп қиратады. Осының үлкен осындай болсынды қайталан болып жатты ғой бұның бәрі. Кешегі мен сен балықтың өзі мына есілде мына балық өлу керек еді. Оны біздің енді білмеймін басқа сынақтар ма осы ма, оны тоқтатты енді. Бірақ қазір енді жер ошақтары ашыла бастайды. Жер қуат көздері. Жер қуат көздері ашыла бастағаннан кейін жер сілкіну көбейеді. Қалалар қиламайды, бірақ қайта-қайта жер сілкінеді. Осылардың барлығын қазір мына традиционный энергия деген қазақта құйынды өріс арқылы бастару, яғни жеті өріспен әруақ арқылы басқару дегенді біз мыңдаған жылдан бері әдет құрып салт дәстүрге айналдырып өмір сүрген халықпыз. Міне, соның барлық бүкіл қазір біздің кезіндегі сөзбен айтып кеткен затты қазір соның формуласымен сызық белгілермен дәлелдеп жатыр. Соның бәрі қазақта тұр, Абай шәкәрінде тұр, біздің мына өмірімізде тұр. Енді осындай жағдайда, бұның енді біз енді осы қалайда біз енді әлемге өзім қазақ халқында бұның бар екенін, бұндай жағдайдың дәлелдеу үшін біз әуелі өзіміздің халқымызды рухани ояту керек. Рухани ояту үшін біз аз ғана осы топты құрдық, осы топ арқылы да жетеді. Енді осы мына Тәңір қалауының қалайда біз соны аяғына дейін жеткіземіз. Құрбандықтар шалынады, ертең Қытай елінде апаттар басталады. Біз онсыз, біз Қытайдан, егерде Қытайды Алла Тағала бізге сондай тәуесіне келтірмейтін болса, біз Қытайдан жеңіп қаламыз. Бірақ онымен іс аяқталмайды. Апат бұлар Қытай енді өзінің ондай мынандай көпсілеріне бас тартпайтын болса, бізде олар барлық жерден беріп жатқан киіміне де у қоса береді, анағанда мынағанда ақпараттық түрде бір жаулай береді. Бірақ біз енді осыдан кейін өзімізді тез арада біз қалай таза тамақ ішуді, жақсы мен ажыратуды, иісті осы бүкіл нәрсені ақ пен қарадан ажыратуды, жанды көбейтуді меңгеруіміз керек. Аз да қалды. Осы жан көрімізді қайта-қайта оны халыққа үйретпейтін болсақ, бұның бәрі айналып келгенде
мына таяқтың кетпен екіш бар дейді. Біз мына ертең норды түсіреді. Неше түрлі жазылмайтын аурулар пайда болады. Оның емі болмайды ешқандай. Осы сен ол ауру келді ма? Ол оны сен міндетті өлесің деген нәрсе болады да. Осында енді Қытай елінде қырыла бастайды. Сонымен бірге қытайланып кеткен, қара нәсілденіп кеткен, латын таңбасымен отқан біздің қазақ елінде де қырыла бастайды осындай. Болады арулар. Көбейді адамдар. Ал енді одан осы бастан енді жаман айтпай жақсы жоқ дейді ғой. Осы бастан сонан қорғануға болады ғой. Осының бәрі кіртінен өзімізде тұр. Осын кімде тұр? Әрбір білімді қауымдар. Олар енді сонда бұлар күтіп отыр ма, білмеймін, сонда оның отбасы міндетті баласы өлу керек, міндетті түрде әйелі керек, немесе өз азапқа түсуін соны күтіп отыр да? Ол бәрі міндетті түрде келеді ғой. Жоқ, Құдай сендіреді өліммен, көрдің бе? Бәрі келдіреді, айтылып жатыр, болып жатыр ғой. Енді тағы мында осындай табиғатты, жаратылысты түрлі құбылыстар басталады. Ал мінекей, бірінші табиғат оянады. Рухани ояну деген мына аңдардан, құстардан, мынау әртүрлі мынау жәндіктерден солардан басталады. Сол бірінші ерекше болмаған сондай шыбындар шығады. Осылардың бәрі енді бірақ Алланың қияметі ғой. Шыбын тұрады, әртүрлі жағдайлар пайда болады да. Бұрын болмаған, бірақ сондай ояна бастайды мінекей. Бұл міне табиғаттың жаратылыс түрлерін Алла тағалам бізге осып атқан сөз ғой. Мінекей, сендер енді басқа заманда өмір сүріп жатсыңдар. Мінекей табиғат түрленді деген. Бірақ сонда да болса енді онда да қарама қарсы шығатын, біз масқаппенен осында елді бақытты қыламыз, біз Нақшбандиді аламыз да осында керемет сендер жәннатқа апарамыз дейтіндер ол тоқтамайды бұл кетеді. Себебі неге? Ал тозақ ішінде Алла тағала адамдарды жаратты деген. Яғни бұлар тозақтықтар. Себебі неге? Олар ауырмайды ешқашан да. Өздеріне қара қуат бар да. Кәдімгі кейбіреулер бар, спид ауруын өзі таратып жүреді, бірақ өзі ауырмайды. Сондай әртүрлі ауруды таратушылар бар, бірақ олар өздері ауырмайды. Ақпараттық тұрғыда осылар бұлар осындай рухани ауруды таратушылар, бұлар өздері ауырмайды. Өздері ауырмағаннан кейін білмейді. Өздерінің тозақтық екенін олар білмейді. Қазір осы неше түрлі коммент жазып бұжыртып боқтап жүргендердің бәрі осылардың бәрі тозақтықтар. Бұл міндетті түрде бізге ол керек. Керек неге? Ол ақылды менен өсіру үшін керек. Егер де қазір осы жамандық болмайтын болса, жамандық төрмейтін болса, ешқашанда адам ол жақсылықтың бағасын білмейді мінекей. Біздің қазіргі осы қиямет, қиындықтардың бәрі соны Алла тағала түсіндіру үшін бізге беріп жатыр. Егер де біз ащының дәмін татпасақ, тәттінің қандай екенін біз білмейміз. Қазір балдардың өзі тәттіні қадірлемейді. Жемейді көбісі, тастай салады да, жерде алып бересің бе, дүкеннен алатын ба, бір тістейді де тастай салады. Себебі неге? Олар ащының дәмін білмейді оны, ащының екенін білмейді. Сосын оның қадірін білмейді. Осы сияқты біз заман өзгерді.